Тәңіршілдердің сөзінен еш айырмашылығы жоқ. Ислам танушы Нұралы Бақытұлы Нұрлан имамға қарсы шықты. Бұл туралы видео әлеуметтік желіде тарады. Тик-токтағы Нұрлан имамның журналистке берген сұхбатын естіп жағам тұтадым. Алла сақтасын. Бәріміз намазхан болып кетпеуіміз керек. Исламизация болып кетпеу керек деген екен. Алла сақтасын. Бұл өте қауіпті сөз. Сонда бұл сөз тәңіршілдердің сөзінен еш айырмашылығы жоқ. Тәңіршілдер не дейді? Дін бар жерде ғылым дамымайды дейді. Бұл кісі дәл сол сөзді қайталап отыр. Ал Құранның бірінші аяты оқы деп түскен білесіздер. Ислам діні бұл ғылым діні дейді Нұралы Бақытұлы. Құрметті көрермендер, сіздер кімнің сөзін қолдайсыздар? Естеріңізге сала кетсек, дінтанушы Қабылбек Әліпбайұлы, танымал имам Нұрлан Байжігітұлы елге қате насихат айтып жүр дейді. Желіде тікелей эфирге қосылған едім. Бұл тақырыпты көтеру ойымда болған жоқ. Бірақ кешелі бері менен Нұрлан имам туралы көп сұрап кетті дейді дінтанушы Қабылбек Әліпбайұлы. Дінтанушы Нұрлан имамның қате жеткізген ақпараты өте көп екенін айтып мысал келтірді. Қыз бала ажырасқан соң екінші адамға тұрмысқа шыға беруіне бола ма деген сұраққа өзі айрылысты деп ат айтып тұр ғой. Шыға берсін. Кеуің жаман ойлап қалмас үшін бір етек кірін келгенше күте тұр деп жауап берген. Шариғат бойынша олай емес. Бір талақ бергеннен кейінгі уақыт қайтарып алу кезеңінде деп есептеледі. Кеуі үш айға дейін, үш етек кір тазарғанға дейін қайтарып ала алады. Бірақ бір талақ түскен болып есептелінеді. Болашақта да ашуға беріліп тағы да талақ айтса, ол кезде де процесс дәл осылай жүреді. Үшінші талақ кезінде үш ай күтеді. Ал әйел кісі үш етек кірін күту керек. Содан кейін ғана басы бос болып есептелінеді. Егер келіншектің аяғы ауыр болса, бала босанғанға дейін оған ешкім сөз айта алмайды. Ешкімге тұрмысқа шыға алмайды. Шариғат бойынша осындай дүниелер бар. Ол әркім айта беретін мәселе емес. Ол біреудің тағдыры. Оны өте жеңілдетіп, әрі өте қолайлатып жатқан жерлерін айтып отырмын. Ол кісі өкінішке орай осындай көп өрескел қателіктер жіберіп жатыр дейді дінтанушы. Сондай-ақ, ол кісі имам болса, уағызын айтуы керек. Бірақ пәтуа мәселесіне кірісуге болмайды деді Қабылбек Әліпбайұлы. Құрметті достар, сіздер кімді қолдайсыздар? Нұрлан имамды ма, әлде дінтанушы мамандарды ма? Пікірлеріңізді күтемін. Достар, біздің каналға жазылып, лайк басуды ұмытпаңыздар. Келесі шығарылымдар тек қана сіздер үшін.